Жыл аяғына дейін Астанада 70-ке жоқ жаңа нысан бой көтереді. Мектеп, балабақша, ауруханасында қоғамдық мекемелермен қатар шыны өңдеу зауыты, жеміс сақтау қоймасы мен қоқыс өңдеу кешені салынады. Жаңа нысан жаңа жұмыс орны деген сөз. Астанада өткен бос орындар жәрмеңкесі жұмыссыз жүрген тұрғындарға таптырмас мүмкіндік туғызды. Тақырыпты тілшіміз Аида Қыдырбайқызы толықтырады. Қаржыгер Нұржан Оразбаев бір жылдан бері жұмыссыз. Енді жол картасы жобасы аясында қайта оқып құрылысшы болуды қарастырып жүр. Бүгінгі жәрменкенің бір ерекшелігі бос қызмет көзін ғана емес. Жас мамандарға арналған тәжірибе және 20-ға жуық білім ордалары кәсіптік оқыту курстарын ұсынды. Өз мамандық бойынша жұмыс табу өте қиын қазіргі кезде. Енді осында келген мақсатым мұнда үйретеді. Мен қазір қаржыгер болғым келмейді. Осы құрылыс саласына кетейін деп едім. Бизнестің жол картасы бағдарламасы бойынша олар оқуға қабылдана алады. Оның ішінде мысалы востребованы на рынке труда профессии деп айтамыз ғой. Олар мысалы бетонщики, газосварщики, водители, жүргізушілер, CD категориялары, автобус жүргізушілері, сол сияқты мамандықтар бойынша бүгін сол курстарға жазылады. Жәрменкеге білім, денсаулық сақтау, қаланы көгалдандыру, тіптен жылу электр станциялары сынды 62 мекеме 1000-нан аса тұрғынның түйіндемесін қабылдады. Әсіресе жыл соңына дейін Астанада 3 мектеп, 4 балабақша және 350 орындық балалар ауруханасы диагностикалық орталықтың іске қосылатынын ескерсек, 6000-ға жуық жаңа жұмыс орындары ашылмақ. Сондықтан бізге балалар дәрігерлері қажет. Педиатр деген дәрігерлер бар. Тек қана балаларды емдейтін. Балалардың нейрохирург дәрігерлері қазір сондай аурулар да өте жиі кездеседі балалардың арасында. Көз ауру дәрігерлері қажет балалардың. Өте аз дайындалады бұл. Орта медицина қызметкері дейді, медсестралар керек. Ең төменгі жаңа ғана оқу бітіріп келген дәрігердің жалақысы 32 мың бір ставкасы. Бізге жылдың аяғына дейін 2 мыңдай мамандар керек болады. Бала бақшаларға, мектептерге. Жәрменкені ұйымдастырушы қалалық әкімдік жұмысқа орналасуға мол мүмкіндік туғызатын. Мұндай жәрменке маусым тамыз айларында тағы 2 рет өтетінін айтты. Аида Қыдырбайқызы, Мейрамбек Ахмаханов, хабар Астана.